Бүгін Астанада Еуразия кеңістігінде теңдесі жоқ форум өтіп жатыр. Шара әлемдік көшбасшылар, халықаралық сарапшылар, ғалымдар мен саяси қоғам қайраткерлері және түрлі қаржы институттарының басын қосты. Форум аясында 20 панельдік сессия өткізіледі. Биылғы талқыланатын басты тақырып жаңа энергия, жаңа экономика. Өткен уақыт аралығында Астана экономикалық форумына 150 елден 43 мыңнан астам делегат қатысқан. Астана экономика форумы жыл сайын әлемнің 80 елінен 5 мыңнан аса делегат жинайды. Жалпы көлемі 17,8 миллиард доллардан астам қаражат болатын 280 меморандум мен келісімге қол қойылды. Сондай-ақ форум аясында Еуразиялық іскерлік конгресі және Нобель сыйлығы лауреатының астаналық клубы құрылды. Осыдан 10 жыл бұрын жекешелендіру туралы сұрақ туындамайтын еді, бірақ бұл қазіргі таңда маңызды. Бұл бағдарлама жемісті болады деп сенем. Жекешелендіру тәжірибесі әлемде бар. Оның арқасында соңғы экономикалық дағдарыс кезінде үкіметтің жағдайы жақсарады. Сондай-ақ жағдайды жақсарту мақсатында елбасы 100 нақты қадам бағдарламасын да енгізді. Сонымен қатар Астана экономикалық форумының жоспары бойынша Қазақстандағы ең ірі компаниялар жекешелендірілмек. Осылайша елдегі 800 кәсіпорын жеке қолға өтеді. Сондай-ақ 6 компанияның да тағдыры дәл осы форумда шешіледі деп отыр. Жаппай жекешелендіру 3 кезеңге бөлінеді. Бірінші толқында Air Astana мен Қазатомпром, екінші кезекте Самұрық Энерго мен Қазмұнайгаз, ал үшінші толқында Қазпошта және ХТЖ жекеменшікке берілмек.